Сәлем, достар! Демалыс және туризм тарауы. Тапсырмаларды бірге орындайық. Тыңдаңыз және қайталаңыз, оқыңыз. Мәтін. Түркістанда көрікті жерлер өте көп. Облыс орталығы атанғалы бері жаңа ғимараттар, түрлі саябақтар және ойын-сауық орталықтары ашылды. Демалыс уақытында қала тұрғындары бос уақыттарын тиімді өткізу үшін кітапханалар мен музей, театрлар да көбейді. Берілген сөйлемдерді етістіктің болымсыз түрінде жазыңыз. Үлгі: Мен кеше қонаққа бардым. Мен кеше қонаққа барған жоқпын. Менің інім демалыс орнына барды. Менің інім демалыс орнына барған жоқ. Мен сізге ренжідім. Мен сізге ренжіген жоқпын. Сен оған қалжыңдадың. Сен оған қалжыңдаған жоқсың. Тиісті көптік жалғауларын жалғаңыз: лар, лер, дар, дер, тар, тер. Туыстар, ағайындар, жолдастар, тыңдаушылар, қыздар, нағашылар, дәстүрлер. Күшейтпелі шырай жасаңыз. Үлгі: Таза ыдыс, тап таза ыдыс. Қызыл алма, қып қызыл алма. Дәмді кәмпит, дәп дәмді кәмпит. Қара шаш, қап қара шаш. Ақ орамал, аппақ орамал. Түркістан облысы сөздерге тәуелдік жалғауын жалғаңыз. Менің Түркістан облысым, сенің Түркістан облысың, сіздің Түркістан облысыңыз, оның Түркістан облысы. Рахмет.